Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біз сіздермен Қазақстан Республикасы экологиялық құқығының курсын басталғалы отырмыз. Бұл курс сіздерге арналып оқытылатын курс. Сондықтан осы курсты оқып, дәрісін сіздермен танысқылатын мен Қожабекова Ақмарал Дабыртаевна. Тарих ғылымдарының кандидаты, доцентпін. Қазір осы курста біз не өтеміз? Бұл экологиялық курстың, құқықтың негізгі мақсат не? Бұл пән бойынша мен нені үйренемін? Негізгі мен біліп шығатын нәтижем немен аяқталады? Тіпті болмаса, осы курсты оқығанда мен қандай объектілерді қамтем деген сұрақ сіздерде туу керек. Ол заңдылықта болып табылады. Қазақстан Республикасының экологиялық құқығының жалпы түсінігі бұл сіздердің қоршаған ортадан бастап, ол ауа, су, жер кодекстерменен қамтыла отырып, бүкіл адамзаттың өміріндегі тікелей әсер ететін құқықтық элементтердің барлығын осы экологиялық құқықтың ішіне қарас кіргізуге болады. Бұл курста біз, яғни, мақсатын туындата отырып, оны табиғатты қорғау заңдарын үйренуге, негізгі заң түсініктермен ұғымдарын меңгеруге, табиғи байлықтарды заңға сәйкес дұрыс және тиімді пайдалану, табиғи ресурстарды жаңғырту, қалпына келтіру, сақтау және қорғау, сонымен бірге Қазақстан Республикасы азаматтары және табиғи объектілерін пайдалануды шетелдік азаматтардың заңды тұрғыдан құқықтар мен міндеттері көрсетілетін бірнеше арнайы 15 лекциядан, 15 дәрістен тұратын арнайы дәрістерді біз сіздермен танысып білеміз. Бұл экологиялық құқығында негізгі қамтылатын объектілерді айта отырып, мен сіздерге алдымен осы экологиялық Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің қайнар көздерін таныстырып кетуге рұқсат етіңіздер. Бұл мінекей, сіздердің алдарыңызға ұсынылып отырған бүкіл Қазақстан Республикасының кодекстері. Оның ішінде қоршаған орта туралы заң, ауа, жер, су, орман кодекстері және сонымен бірге Қазақстан Республикасы азаматтарының азаматтық кодексі және еңбек кодексі. Бұл ұсынылып отырған құқықтық қайнар көздері бұл сіздерге болашақта азамат ретінде тіпті басқа мемлекеттің азаматының да осы Қазақстан заңының шеңберінен шықпай өзін азаматтық тұрғыдан сезіну, тәртіп бұзушылыққа жол бермеу, тіпті қоршаған ортада өзін қалай ұстау элементтерінің барлығы кіргізіліп отыр. Бұл жалпы сіздерге осы экологиялық құқық туралы берілген ақпарат. Енді бірінші дәрісімізге көшейік. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің кодексінде көрсетілгендей, әрбір Қазақстан Республикасының азаматы Қазақстан Республикасының табиғатын, қоршаған ортасын қорғауға міндетті. Тіпті бүгінгі таңда рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша біз өзіміздің алдымызға соны туған жер бағдарламасын алып отырмыз. Бұл рухани жаңғырудың негізгі өзекті жүрегі деп айтуымызға болады. Сіздер рұқсат етсеңіздер, мен бірінші дәрісті бастайын. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз Қазақстан Республикасы экологиялық құқығының ұғымы, тақырыбы, жүйесі, ұғымдарын анықтау. Яғни, қарастыратын сұрақтарымыз экологиялық жоспар бойынша экология Қазақстан Республикасы экология құқығының ұғымы мен тақырыбын анықтау арқылы біз экологиялық құқықтың алдымен өзіне экологос не түсінік береді дегенге тоқталатын болсақ, ол қоршаған ортаны қорғау, экологиялық заңдардың зардаптарын алдын ала ескерту, адамды табиғи қоршаған ортаны сауықтыру, сапасын артыру жолындағы адам мен табиғаттың өзара қоғамдық қатынастарын реттеу. Осының өзі сіздер мен біздерге қарастырылып отырған сұрақтарымыздың негізгі заңдылықтарын
туғызады екен. Ол неден туындайды? Мысалы, Қазақстан Республикасы экология құқығының тақырыбыменен оның жүйесін анықтау қайдан туады? Яғни, қоғам мен табиғаттың өзара арасындағы арақатынасы, адамдардың қазіргі және келешек ұрпақтар мен мүлделер үшін табиғи байлықтарды қорғау, оны ұтымды пайдалану саласындағы экологиялық қатынастарды реттейтін заңды нормалар. Қазір мен сіздерге өзімнің алғашқы сөзімде айтып кеттім. Бұл неден туындайды? Яғни, бұл ең бірінші осы заңдылықтарды нормативтік құқықтық актілер ретінде пайдаланудан туындайды. Ол Қазақстан Республикасы құқығының негізгі қайнар көздері ретінде конституцияны бағанаға айтып кеткендей, республиканың жер, салық, су кодекстерін, жануарларды қорғау дүниесін, ұдай өсіру, пайдалану туралы заң, әуе кеңістігін пайдалану, Қазақстан Республикасындағы авиация қызметтері туралы, қоршаған ортаны қорғау туралы, Қазақстан Республикасы президентінің мұнай туралы заңды күші бар жарлықтарын, осының барлығы өсімдік қорғау, жануарлар әлемін қорғау элементтерінің тікелей қайнар көз болып табылады екен. Енді экологиялық құқтың мәні мен табиғаты өзара қарым-қатынасында қандай қоғамдық қатынастарды немесе экологиялық қатынастарды реттейді? Бұл экология саласындағы мамандар экологиялық жүйенің жалпы аумақта тұратын және жабық заттар аумағындағы ұзақ өмір сүретін жабық функционалды бір тұтас организмдер жиынтығы ретінде анықтай отырады. Экологиялық сөздікте, яғни бір тұтас функционалды бірліктердің кері әсері дегеніміз, ол мысалы, біз жануарлар дүниесін, тіпті өсімдіктер дүниесін алып отырған кезде, соған қандай да бір адамзат тарапынан зиянның келмеуі, тіпті сол зиян болған жағдайда, сол жапа шеккен орта болсын, жапа шеккен табиғи жағдай болсын, соның барлығының заңды тұрғыдан реттелуін, яғни біз экологиялық қатынастар деп атаймыз. Міне, яғни сіздерге көрсетіліп кеткен қайнар көздері. Осының барлығы экологиялық жүйенің экожүйесі, тірі ағзалар жиынтығының қоректену, өсу, ұрпақ беру мақсатында белгілі бір тіршілік ету кеңістіктерінен бірлесе пайдалануының тарихи қалыптасқан жүйесі ретінде танылады екен. Экожүйесі деген бұл термин 1935 жылы бірінші рет ұсынылған болатын. Әрине, ол ағылшын экологы Тенсли ұсынған. Тіпті жалпы халықаралық деңгейде де біз осы экожүйесін бүгінгі таңда пайдалану, оның қоршаған ортаға келмейтін бір зияндықтар туралы айтқан болатынбыз. Әрине, табиғи ресурстарды пайдалану мақсатында біз деген бірнеше Қазақстанның өзінің заңдылықтарына сүйене отырып реттейміз дейміз. Осы табиғи компоненттерді құруға әкелетін экологиялық жүйелердегі өзара байланыс, ол жер, су, орман, табиғи объектілерді атмосфералық ауамен байланыстырады. Табиғи объектілер жүйесін жүзеге асыруға көмектеседі. Мұндай қызметті біз негізі процесс немесе өзгеріс деп атаймыз. Әрине, процесс немесе өзгеріс деп аталуы бұл жалпы алған кезде белгілі бір құқықтық жүйенің дамуындағы қоғамға бір әсерін айтуымыз мүмкін. Немесе жапа шеккен зиянын айтуымыз мүмкін. Бұл биоөнімдік экожүйенің өз өнімдерінде әртүрлі кеңістіктерде әрине адамның тіршілігінсіз, адамның зиянсыз табиғаттың да өсіп өркеуі мүмкін емес. Сондықтан осыны біз әртүрлі құқықтық статусын анықтайтын қызметтерді орындауға көмектеседі деп отырмыз. Құнарлығы жоғары жерлер, біріншіден ауыл шаруашылық мұқтаждығындағы берілетін жерлер, газ өнімдері және басқа мақсаттағы өнімнің барлығы қоршаған ортаға ешқашан зияны тимеуі тиіс. Себебі әрбір біздің қоршаған ортадағы болатын жағдай, қоршаған ортадағы танылған экологиялық
апатау деп танылған элементтердің бәрлігі бүгінгі тағда эко-жүйесінің бір негізі болып табылады екен. Әрине, ол ұдай өндіріс, өзінің табиғат реттеу қабілеттілігі берілген бір эко-жүйенің түсінігін анықтауға мүмкіндік береді. Экологиялық жүйе бұл жалпы өзара құрамдас компоненттердің өзара байланысының жабық жүйесі бар. Оған тұрақтылық белгісінің биожүйесімен өзара байланысқан қоршаны айтамыз. Бұл, яғни қоршаған орта десек, мысалы, егер біз қоршаған орта туралы заңдылықты ұғатын болсақ, қоршаған орта туралы заңдылық, мысалы, сіздердің әр қайсыларыңыздың жүрген іздеріңізде, әрбір далаға шыққан қыдыру кезінде, мысалы, әрбір табиғатпен белгілі бір қозғалысқа енген кезде туындайтын элементтің түрі болып табылады екен. Яғни бұнымыз біздің жалпы қоршаған ортадағы туындаған мемлекет тарапынан берілген заңдылықтардың нормасын, соның этикетін баспау, немесе соны артығымен шығынға шығармау элементтер болып табылады екен. Реакциялық аймақтарға, немесе жаңағы апат аймақтар дейміз, экологиялық жүйе құрамдас компоненттері бол ретінде, яғни бұл оған тұрақтылық, белгілі биожүйелермен өзара байланысы дамыған, қоршаған ортаны айтуымызға болады. Қоршаған ортаны пайдалану және қорғау аясында заң шығарылатын негізгі міндеттерінің біріне адамның денсаулығын қорғау, оның өмір сүруін, жұмыс істеуін, толық демалуын қамтамасыз етуге бағытталған іс-шараларды мысалы айтамыз. Бүгінгі таңда мысалы осы қоршаған ортадағыны туған жер бағдарламасы бойынша рухани жаңғыру бағдарламасындағы туған жер мерейін өсіру, бүгінгі таңда сақтап қалу, осы ұрпақтан ұрпаққа аманат ретінде беру туған жерді. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасының негізгі қайнар көзі болып табылады. Дәл соны біз экологиялық құқығымызда байланыстыра қараймыз. Өйткені атаның жері балаға мұра болып қалуға тиісті. Ал баланың жері кейін ұрпаққа мұра болып қалуға тиісті. Жердегі бүкіл қазба байлықтар жалпы алған кезде бұл мемлекеттің меншігіндегі қазба байлық. Бұны біз есімізден шығармауымыз керек. Өйткені мемлекеттің қазба байлығы, мемлекеттің жаңағы болашақ үшін сақталатын, ұрпақ үшін сақталатын үлкен мұра дүние. Емдеу, сауықтыру, мысалы емханаларында адам өмір үшінде көптеген жағдайлар жасалып отырады. Осының өзі су, жер, қоршаған орта объектілерін адам денсаулығына пайдалану. Адам денсаулығына тиімді пайдалану дегеніміз, бұл экологиялық жүйені құқықтық реттеу бағыты бойынша сол аумақтар кеңістігіндегі курорттық аумақтарды пайдалана отырып, табиғатқа зиян келмейтін, яғни элементтерді адам денсаулығына, азаматтардың денсаулығына конституциялық тұрғыдан пайдалану. Яғни, сіздер білесіздер, жалпы біздің Қазақстан Республикасының конституциясында жеке адамның өмірі мемлекет тарапынан өмірінің қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі. Бұл не деген сөз? Яғни ешкім ешқандай жағдайда сіздің өміріңізге қауіп төндірмейді. Ол төндіруге тиісті емес. Мемлекет тарапынан сізге қамтамасыз етілген қауіпсіздік сақталуға міндетті. Ал осындай жағдайда, мысалы, экологиялық құқық тікелей өзінің сол жаңағы конституциямен бірлесе отырып, азаматтардың денсаулықтары мен құқықтарын, оның бостандықтарын, яғни қамтамасыз ететіндігіне тағы көзімізді жеткізіп отыр. Яғни Қазақстан Республикасының экологиялық құқығы бұл адамдардың денсаулығы мен жер, қойнау, орман, су, басқа табиғи объектілер сияқты бүкіл халықтық байлық ретінде танылады екен. Ал экологиялық құқық бұл айналадағы табиғи ортаны қорғауға байланысты қоғамдық қатынастарды реттейтін құқықтық ережелердің жиынтығы ретінде, пәні ретінде, ғылымы ретінде оқытылады. Сол ретінде танылады
екен. Әрине, біз экологиялық құқтың әдістері, ол қоғам мен табиғат арасындағы оның үйлесімділігін, біз қарай отырып, оны зерттеу отырып, көптеген өзіміздің жаңағы үлесімізді қосып жатқанымызды бүгінгі күні көз жеткізіп отырмыз. Бұл экологиялық ғылымның негізгі міндеті де осы био, бионез және экожүйенің динамикалық зерттеу, экологиялық үрдістердің заңдылықтарын ашу, жандағы ғаламшар проблемаларын зерттеу болып табылады екен. Экология құқығының, яғни пән ретінде оқытылуы, оның сала ретінде және ғылым ретінде оқытылуына осындай нәтиже келтіруімізге болады. Әрине, біздің экологиялық құқтың сала ретінде оқытылуы сіздерге пән ретінде танылып отыратын болса, мінеке бүгін оны біз зерттеу бағыты ретінде, бүгінгі алғашқы ұғым ретінде айтып отыр екеміз. Енді жалпы экологиялық құқыққа бір құқық ретінде, тіпті болмаса оның бір экологиялық жиынтығы ретінде қарамай, жалпы қоршаған ортадағы біздің күнделікті қажеттігімізден туындайтын элемент ретінде тануымызға да болады. Ол қалай? Мысал, сіз көшеге шықтыңыз. Біз құқықтық тәрбиені беру салдарын қай кезден бастап, осы тура экологиялық құқықтық тәрбиені қай кезден бастап жас ерекшелігіне байланысты бере аламыз деп түсінеміз ғой. Қай кезден деп ойлайсыздар? Дұрыс. Мектепке дейінгі кезден бастап, біз балаға қандай да болмасын осы құқықтық тәрбиені ұсына бастаймыз. Соның ішінде экологиялық тәрбиені біз сол жас ерекшелігінен байланысты мектепке дейінгі мекемелерде береміз. Өйткені, мысалы, жасыл ағаш. Осы жасыл ағаштың, мысалы, айталық, сізге келтірген қаншалықты пайдасы бар. Оның оттегін шығаратыны, көмір қышқыл газын сіңіретіндігі, тіпті жасыл ағаш ретінде қоршаған ортаның өзіне бір әсемдік беретіндігі, тіпті болмаса әрбір ағаштың өзіндік өнімі, тіпті болмаса адам ағзасына келген оның пайдасы, тіпті сол ағашты бірнеше жылдан кейін ағашты арғарай переобработка дейміз ғой, басқа бір өнім түріне айландырып, одан біздің қағазымыздың бүгінгі шығып атқан. Міне осының барлығы экологиялық құқықтың негізгі бүкіл процесіндегі өтетін заңдылық болып табылады. Бірақ осыны әрине біз бағанаға айтып кеткендей, міне сіздерге ұсынып отқандай, заңдық форматтан шықпауымыз керек. Өтпеуіміз керек. Өйткені дәл соны теріс қылық арқылы, әрекет немесе әрекетсіздік арқылы пайдаланатын болсақ, яғни, біз енді заң бұзушылыққа жол бергеніміз болып табылады екен. Ол не? Мысалы, кейбір объектілердің өрт шалған кездегі келген зиян, тіпті заңсыз барып сол ағашты кесіп тастағандағы келген зиян, міне осының барлығы айланып келген кезде белгілі бір заңдылықтарды немесе заң шеңберінен шығушылық болып табылады. Әрине, мемлекет табиғи байлықтардың меншік иесі ретінде танылады деп отырмыз. Ол мемлекет пайдаланушыға өз билігін көрсете алады. Мысалы, қоршаған ортан ластаған үшін жауапкершілікке тарту, табиғи ресурстарды пайдалануға беріп, және оларды мемлекет мұқтаж үшін қайтарып алу сияқты. Немесе, диапозитивтік әдіс бұл теңдігі. Бұл әдіс экология саласында шарттық жағдайда пайдаланылады. Сондай ақ, ішкі табиғи ресурстардың өз қажеттілігіне қарай мемлекет тарапына қайтуы. Ол қоршаған ортаны қорғау туралы заңның ішінде үшінші бабында көрсетіліп отыр екен. Онда, яғни, жалпы осы қоршаған ортаның туралы заңның негізгі үшінші бабы, бұл адамның өмірі, денсаулығы, қорғаудың басымдылығы халықтың өмірі, еңбегі, оның демалыс үшін қолайлы қоршаған ортан сақтау және қалпына келтіру. Яғни, бұл сақтау және қалпына келтіруге мысал келтіретін болсақ, осы Алматы қаласының әкімі
мысалы, біз бүгінгі таңда Алматыға қаншалықты экологиялық объектлер адамның өзінің денсаулығы үшін қалпына келтіріп, тіпті болмаса соны жасаған Алматы қаласының әкімін айтуымызға болады Байбекті. Бұл, яғни, Бауыржан Байбек. Бүгінгі таңда, мысалы, жас ерекшелігіне қарай пайдаланатын аллеялар шықты. Қарт әже апаларымызға пайдаланылатын объектілер шықты. Велосипедтердің жаңағы жүретін объектілер шықты. Жас балалар ойнайтын объектілер шықты. Тіпті жас жаңағы жанұяларға арналған объектілер шықты. Былай қарасаңыз, олардың өзіндік ерекшелігі бар. Жас өспірімдерге арналған объектілер, ол жас өспірімдердің өздерінің ойнап, сол жерде қоршаған ортаны, табиғатты пайдалануға арналған объектісі. Ал неге апаталарымызға деп отырмыз? Ол кісілердің денсаулығына байланысты, мысалы, скверлер, демалатын жаңағы орындықтар, соның жайлы болуы, тіпті айналасына қоршаған табиғаттың адамның көңіліне бір нұр шашып тұратындығы. Осының өзі адамға тіпті отырған кезде, тіпті болмаса жаңағы жүрген кезде, сол жаңағы скверлерді, жол парктерді аралаған кезде адамның бір демалысын ұйымдастыру. Сағым боп өтіп кететін титтей ғана жаңағы көшенің бойымен жүрген кезде адам бір демалып өту керек қой. Осы мақсат көзделік деп ойлаймын. Әрине, бұл осы Алматы қаласы үшін, Алматы қаласына келіп жатқан қонақтар үшін, жалпы Қазақстан Республикасының азаматтар үшін мемлекет тарапынан, әкімдік тарапынан жасалынып жатқан өте үлкен бір қолайлы жағдай дейміз. Неге олай болмасқа? Расында да солай. Екіншісі, бұл нарықтық қатынастар жағдайында тұрақты дамуға көшу, адамдардың қазіргі және болашақ ұрпақтарының салауатты, қолайлы қоршаған ортаға деген қажеттілігін қанағаттандыру мақсатында қоршаған ортаны әлеуметтік, экономикалық міндеттермен, проблемалармен теңестіре шешу. Үшінші, экологиялық жағдайда қолайсыз аймақтарды экологиялық қауіпсіздікпен қамтамасыз ету, бұзылған табиғи ортаны, экологиялық жүйелерді қалыптастыру, немесе соны қалпына келтіру. Мысалы, осы табиғи ресурстарды қалпына келтіру дейміз, бір ағашты орып алсаң, бір ағашты кесіп алсаң, орнына 10 талды ек деген атадан қалған сөз бар. Мысалы, бұл біздің өзіміздің ұлттық тәрбиемізде, ұлттық кодымызда берілген мақал, таным, мысал, ереже, атадан балаға қалған мұра. Мысалы айтатын болсақ, осы жалпы алған кезде негізгі біздің тәрбиеміздің үлкен бір элементі болып табылады екен. Сондықтан мен ойлаймын, осы экологиялық құқықтың ішіндегі көп ұғымдар, ол тікелей сіздермен біздердің тәрбиеміздегі бар, тәрбиемізде қанағаттанған, тәрбиемізде қалыптасқан үлкен бағыттың бірі деп. Тек қана осы экологиялық құқықта біз оны заңдастыру элементтерін, соның белгілі бір жаңағы заң шеңберінен шығып кетпеу элементтерін менен толықтырамыз. Келесі, бұл табиғи ресурстар. Биологиялық алуан түрлігі, экологиялық, ғылыми және мәдени жағынан ерекше маңызы бар қоршаған объектілерді сақтауды қамтамасыз ету. Қоршаған ортаны қорғау туралы мемлекеттік реттеу мен мемлекеттік бақылау, оны бұзған үшін жауапкершілікті ымырасыздығы. Қоршаған ортаға нұсқан келтіруге жол бермеу, қоршаған ортаға ықпал ету мүмкіндіктерін бағалау. Халықтық қоғамдық бірлестіктер мен жергілікті өзін-өзі басқару қоршаған органдарда қоршаған ортаны қорғау саласына белсенді түрде демократиялық жолмен қатысу. Халықаралық құқық негізінде, яғни қоршаған орта саласындағы халықаралық ынтымақтастықты реттеу. Так, енді халықаралық ынтымақтастықты реттеу дегенде нені айтамыз? Әрине, біз бір мемлекет ретінде Қазақстан Орта Азиядағы өзінің ойып алған орнына байланысты, біз өз Қазақстан территориясында ғана, яғни қоршаған ортамызды сақтап, немесе экологиялық жағдайымызды сақтаймыз деп айта алмаймыз. Өйткені бізді қоршаған бірнеше мемлекеттер бар. Адамға бағынбайтын, заңға бағынбайтын, табиғаттың өзіндік заңдылықтары бар.
Міне, осының бәрлігін халықаралық деңгейде реттеу немесе халықаралық деңгейде заңдастыру деп тануға болады. Ол халықаралық деңгейде реттеу немесе заңдастыру мысалы неге байланысты? Жер көлеміне де байланысты, содан кейін өсімдіктерге де байланысты, табиғи жанағы айталық жан жануарларға да байланысты, сонымен бірге жалпы айталық осы қоршаған ортадағы туындаған жалпы бір мемлекет пен екінші мемлекеттің арасындағы заңдылыққа байланысты болады екен. Ол қалай туындайды? Мысалы, көктемде бізге құстар ұшып келеді. Жарайды, бізден ұшып кеткен құстарды, мысалы, біз миллион жібердік, миллион оныншы, біріншіден бастап миллион онға дейінгін қабылдай аламыз, қабылдамаймыз деп айталамыз ба? Бізге бағынбайтын заңдылық. Әрине. Жарайды, біздерде жаңағы айталық табиғи жануарлар дүниесін қарағаннан кейін, мысалы, жануарлар өз уақытына қарай, мезгіліне қарай, көктемде, көктеу, қыста, жаңа қыстау, жазда жайлауға ауып отырады. Олар үшін шекара жоқ. Олар үшін белгілі бір, мысалы, бір мемлекеттен екінші мемлекетке өттім-ау деген жоқ. Мысалы, миллион елік өтіп, миллион бірді біз өткізе алмаймыз дейміз бе? Әрине, осы да бізге бағынышты емес заңдылық болып табылады екен. Осындай бағынышты емес заңдылықтың туындау бізге былайша айтқанда халықаралық деңгейде құқықтық қарым-қатынасты сақтау, тудыру, қалпында ұстау элементтерін тудырады екен. Әрине, экологиялық құқықтық қарым-қатынастың реттеу әдісі ретінде біз бұны білеміз, танимыз. Мысалы, бір мемлекет пен екінші мемлекеттің арасындағы өзенді айтайық. Екінші мемлекетке ағып жатқан өзен, Қазақстан Республикасында ағып жатқан өзен, сонау Қытай территориясына, болмаса мен яқтағы айтайық, өзбектерге, мен яқтағы қырғыздарға аққан кезде өзіміздің территориямыздағы өзеннің құрамын таза ұстап, енді сізге кеткенде ары қарай ластай аламыз ба? Жоқ. Бұл да халықаралық деңгейде, яғни жалпы алғанда құқықтық халықаралық деңгейде құқықтық қарым-қатынасты сақтау элементі болып табылады. Тіпті мәдениет. Мемлекет пен мемлекет арасындағы жаңағы айталық келісім шарт бойынша, пакт бойынша солидарность, бірігушілік, табиғаттың барын бүгінгі таңда сақтап қалу, ұрпаққа деген сақтап қалушылық осыдан туындайды екен. Әрине, әр мемлекет өзінің азғантай жерін, біз өзіміздің керемет бай жерімізде бүкіл жаңағы Менделеев элементтері бар деп айтамыз. Бай жерімізде бүкіл табиғи ресурстардың бәрі Қазақстанда бар деп айтамыз. Дүние жүзі бойынша бүкіл элементтердің бәрі Қазақстанда табылады деп айтамыз. Бірақ біз соны сақтап қалуымыз керек. Біз соны сақтауға міндеттіміз. Мінекей, осы жүйенің сақтап қалуы бірінші ұрпаққа байланысты. Тікелей ұрпаққа байланысты екен. Міне, осыдан барып туындайды жалпы біздің негізгі бағыттарымыз. Тіпті көзқарасымыз да осылай қалыптасуға тиісті екен. Әрине, экологиялық құқықтың жүйесі ретінде бұның барлығы танылған мен, оның нәтижесі экология ғылымының саласы ретінде зерттелуіне, отандық ғалымдардың еңбектері мен оның зерттеу нәтижелерінде кездесетін үлкен жаңағы жаңалықтар мен нәтижелер, тұжырымдардың нәтижесі ретінде танылуға тиісті. Әрине, оларды біз айтар болатын болсақ, ол бүгінгі күні Бектұрғанов, Стамкулов, Еренов, Байделдаев, Хаджиев, Әмірбаева, Мусина, Байсалов. Осы ғалымдарымыз, мысалы, Қазақстан Республикасының, яғни экологиялық құқығының зерттеу бағытындағы негізгі бағыт тұстап, ұрпақтан болашаққа, Қазақстанның ұрпағына қалсын, осы дүниені біз бұзбайықшы, бүгінгі сақтап отырайықшы, бүгінгі таңда барымызды сақтайықшы деп отырған негізгі ғалымдарды атауымызға болады. Экологиялық қоғамдық қатынастардың басқа да әдістерін экономикалық басқару, басқаларды жаңағы
басқару элементтерінде де кездеседі екен. Әрине, біз жалпы экологияның осындай институттарын құра отырып, оның бір үлкен структурасы ретінде таныла отырып, біз әрине міндет түрде ол экологиялық құқықтық қарым-қатынастардың болашақта ұғымын салдарын түсіндіре отырып, әрине экологиялық институттар деп, ол бір-бірмен ұқсастық қоғамдық қатынастардың санаулы түрлерін, құқықтық нормаларының жиынтығын, маңыздылығын, оған байланысты экологиялық жаңағы ұғымдарды тудыратын белгілі бір мысалы түсініктерін туындауын айтады екеміз. Қазақстан Республикасы экологиялық курсының негізгі институттарына, яғни бұл осы табиғи ортаны, қоғам мен табиғи ортаның арасындағы өзара әрекеті, қоршаған ортаны қорғау мәселесі, экологиялық құқықтың түсінігі мен табиғаты, экологиялық пайдалану, қоршаған ортаны қорғау саласындағы мемлекеттік басқару, реттеу, қоршаған ортаға зиян келмес бағалауын реттеу, экологиялық сараптама, мемлекеттік экологиялық мониторинг, табиғи ресурстардағы кадастр, табиғатты пайдалану және қоршаған ортаны қорғау саласындағы экономикалық реттеу, шаруашылық және өзге де қызметтер арасында жүзеге асыратын экологиялық талаптар, экологиялық заңдылықтар бұзғаны үшін жауапкершілік және жердің, судың, жерасты, жер бетіндегі және ормандарды қорғау пайдалану саласында экологиялық құқықтық қарым-қатынастар, атмосфералық ауаны қорғау, қоршаған ортаны қорғау туралы экологиялық құқықтық режим, жануарлар дүниесін молайту, экологиялық құқықтың режимі, ерекше қорғалатын табиғи орталардың экологиялық режимі, атом энергиясы мен радиация қоршаған орталардың құқықтық режимі, қоршаған ортаны халықаралық деңгейде қорғау атты, яғни бағыттардың барлығын қамтып өтуге тиістіміз. Әрине, біз сіздермен жалпы алғанда осы бірінші дәрісімізде бүкіл берілетін 15 арнайы тақырыбымыздың алғашқы түсінігін қалыптастырып отырмыз. Жалпы бұл объект ретінде нені зерттейтіндігін қалыптастырып отырмыз. Осы экологиялық құқықта мен нені оқып, нені біліп шығатын деген түсінікті қалыптастырып отырмыз. Осының барлығы айланып келген кезде жалпы экологиялық құқық бұзушылықтың заңды тұрғыдан сақталуын талап етеді. Күнделікті адамның ағзасына керек, тіпті адамның өмірінде қалыптасқан дүниенің барлығы жалпы алғанда осы экологиялық құқықтың бір элементі ретінде танылады екен. Бұл әкімшілік құқықпен тығыз байланысты, яғни дейтін болсақ, бұл әкімшілік құқықтық институттардың басқару, бақылау, әкімшілік қиылыстыру, әкімшілік жауапкершілік, қоршаған ортаны экологиялық құқықтық механизмнің құрамдас бөлігі ретінде тану, экологиялық құқық пен азаматтық құқықтың қарым-қатынасы, экологиялық және мүліктік қарым-қатынастардың әртүрлі салаларына жататын әдетте заңды бұзбау немесе оны бұзған кездегі нормативті құқықтық актілердің реттелуі азаматтық құқықтық экологиялық құқыққа қарағанда, яғни өндірістік қызметтерді орындайтындығын айтып отырмыз. Енді біз сіздермен жалпы осындай түсінікті алдыға тартқаннан кейін міндетті түрде болашақта осы әрбір айтылған тақырыпқа кеңінен тоқталып, осы әрбір тақырыптың өзінде Қазақстан Республикасы экологиялық құқығының зерттеу объектісі ретінде танылатын тақырыптарды айтамыз. Әрине, бұл жерде біз жануарлар дүниесін, өсімдіктер дүниесін, қызыл кітапқа енген жаңағы айталық жануарлар, өсімдіктер, тіпті қызыл кітаптың не екен, бүгінгі таңда қандай жағдайда қолданылатын, осының барлығына кеңінен тоқталамыз. Міндетті түрде біз осы пайдаланып отырған, немесе қайнар көзі деп танылып отырған құқықтық кодекстердің барлығына мән беріп қараймыз. Сіздердің мүмкіндіктеріңіз болса, осы су, жер кодекстерін алып, қарап, танысып, ішінде не бар екен, не туралы айтылған екен, қандай жағдайда мен құқық бұзушылыққа бармаймын, қандай жағдайда менің азамат ретінде құқықтар мен бостандықтарым бар, мен не пайдалана аламын, жерді қалай деңгейде пайдалана аламын деген сұрақтарыңызды
көкейлеріңізде туғыза отырып, өздеріңізде жауап алуларыңызға болады. Әрине, осының бәрлігі сіздердің азаматтық тұрғыдан, өздеріңіздің жеке тұлға ретінде құқықтар мен бостандықтарыңызды пайдалану элементі ретінде танылады екен. Экологиялық құқықтың жалпы біз осындай түсініктерін айта келе, бұл құқық ретінде, яғни экологияның қарым-қатынастары жетілдіруге қарай қазіргі нарықтық жағдайда, экономиканың базасы ретінде табиғатты ұтымды пайдалануға, қоршаған ортаны тиімді пайдалануға, оны азаматтық құқықтық шарттардың нормалары ретінде пайдаланудың маңызы зор деп айтып отырмыз. Әкімшілік азаматтық қорғалатын, яғни қызметтермен бірге экологиялық құқыққа қатынасты көптеген құқықтық жауапкершіліктер туындайды. Ол экология құқығымен, яғни алған кезде жер құқығымен тікелей байланысты болып табылады. Бұл жердің бір тұтастығы, жердің қоршаған ортадағы маңыздылығы, сонымен бірге бір екендігін анықтайды. Кез келген табиғи ресурстарды пайдалануда мейлі ол жер болсын, мейлі ол орман шаруашылығы болсын, мейлі ол айталық жалпы қоршаған ортадағы белгілі бір табиғи объект болсын, біз міндетті түрде осы дүниенің барлығын заңдық нормативтік құқықтық актілерден шықпауын талап етеміз. Әрине, мемлекет ретінде ол азаматтық тұрғыдан да сақталған. Жаңа мен сөзімді айтып кеттім, сіздердің әрқайсыларыңыз Қазақстан Республикасын азамат ретінде нені пайдалануға құқылысыздар, нені пайдалана білуге болады. Мен осының барлығын, мысал, біз қарастырып, айтып, тіпті ертен оны бір даму элементтері арқылы түсінікті қылып жеткізіп отыратын болсақ, ол сіздердің білімдік сапаларыңызға берілетін бірден бір тағы да жақсы ақпарат деп есептеймін. Енді бүгінгі таңда дәл қазір осы бірінші экологиялық құқықтан бірінші оқытылып жатқан дәрісті қорытындылай келе, құрметті студенттер, әрбір айтылған лекцияда өздеріңізге бір маңызды ақпараттарды жаза отырып, сол туралы өздеріңізге маңызды ақпараттарды қалдыра отырсаңыздар, әрине біздің еңбегіміздің бағаланған деп есептейміз. Енді бүгінгі лекциямыз, бұл дәрісіміз экологиялық құқықтық қарым-қатынастардың қолдану саласындағы пайдалығы, оның алғашқы ұғымы, тарихи тұрғыдан қазіргі және болашақ ұрпақтар мүддесі үшін қоршаған ортаны сақтап қалу мақсат туралы айтылды. Тіпті осы дәрістер туралы сұрақтарыңыз болатын болса, біздің университеттің университет сайтында осы біздің мекен жайымызға хабарласуларыңызға болады. Бүгінші, құрметті студенттер, бірінші дәрісім осымен аяқталды. Келесі дәрісте кездескенше сау саламат болып тұрыңыздар.